Өткен жылы Ақмола облысының аумағында сібір жарасы ауруының 15 жағдайы тіркелді. Оның 13-і Жарғайың және 2-і Есіл аудандарында. Аурудың туындауының басты себебі Ишқарасу ауылындағы малдың сойылуы болған. Ондағы жұмысшылар жеке қорғаныс құралдарын қолданбаған. Бүгінгі таңда адамдар толық ем-дом алып, сауығып шықты. Мамандардың пікірінше, атышулы оқиғадан кейін халық сақтық шараларын арттырған. Аймақ тұрғындары да үй жануарларының жағдайын мұқият бақылап, қандай да бір өзгеріс болса, ветеринарлық қызметке уақытылы жүгінеді. Сібір жарасының алдын алу үшін жыл сайынғы вакцинация қажет. Ауыл шаруашылық жануарларына екпе салу. Причиной послужило это непривитость работников от сибирской язвы. Жұмысшылардың сібір жарасына шалдығуына вакцина алмауы да себеп болды. Жыл сайын департамент денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп, алдағы күнтізбелік жылға профилактикалық егу жоспарын әзірлейді. Егер өткен жылы бізде сібір жарасына қарсы вакцинациялауға 171 адам жоспарланған болса, осы жағдайдан кейін бұл жоспар шамамен 1000 адамға ұлғайтылды. Адамдарды вакцинациялау көктемнен басталады. Сібір жарасына қарсы вакцинациялауға егіншілікпен айналысатын, теріні өңдейтін, мал өнімдерін тасымалдаумен, сақтаумен және сатумен айналысатындар, зертхана қызметкерлері және ветеринарлық мамандары жатады. Естеріңізге сала кетейік, рұқсатсыз және белгіленбеген сауда нысандарынан немесе қолдан ет сатып алмаған жөн. Ол ветеринарлық тексеруден өтпеген өнім болуы мүмкін. Мақпал Ерғалиева, Эльмира Оспанова, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.